Алматыдан Қостанайға 40 тонна гуманитарлық көмек кетті. Қала тұрғындарының күшімен барлығы 120 тонна жиналған. Оның ішінде азық-түлік, киім-кешек, бірінші кезекте қажетті заттар, сондай-ақ тұрмыстық техника, құрылыс материалдары және арнайы жабдықтар бар. Игі іске қала тұрғындары, еріктілер мен кәсіпкерлер және мәслихат депутаттары үлес қосты. Ал бүгін тағы 4 жүк көлігін аттандыру жоспарланып отыр. Қостанайда болып жатқан үлкен қайғылы оқиға ешқайсымызға бейжай болып жатқан жоқ. Бүкіл мына Қазақстан Республикасының тұрғындары барлығы қолынан келгенше мына Қостанайға өз көмектерін, қолұштарын әрине беріп жатыр. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, Алматы қаласынан да бүгін таңнан бастап бүкіл ел жұрт болып қолдарынан келгенше бүкіл жаңағы 6 жүк машинасын тиеп 20 тондық қазіргі таңда өздеріңіз көріп тұрғандай 2 фура 20 тонналық Қостанайға қарай жол шекпекші. Жіберілген азық-түлік керек-жарақтың бір бөлігі аудан әкімдіктерінің қолдауымен және Аманат партиясының жастар руха жастар қанаты ұйымдастырған 10 гуманитарлық көмек жинау пунктіне әкелінген тауарлар. Көмек береміз деп хабарласып отқан қала тұрғындары өте көп қазір. Бұл жұмыс тоқтамайды, осылай жүргізіле береді. Өйткені біз әлі күнге дейін өрттің қандай зардабы, салдары бар екенін әлі білмейміз. Сондықтан да бұндай көмекті біз әлі де қабылдай береміз.